сетевой маркетинг дегенде сіз түсініңіз. Ақша бар. Сетевой маркет, сеттің да сеті бар. Соның ішінен де дұрыс таңдау жасау білу өте маңызды. Мен сіздерге швабра тряпка алыңыздар деп отқан жоқпын. Швабра тряпканы кез келген адам өзі біледі. Қанша алады, қанша швабра алады. Оған әр адамның өзінің табысы жетеді, Аллаға шүкір деп ойлаймын. Мен сіздерге сапалы өмір, сапалы денсаулық ұсынып жүрмін. Себебі ол өте актуальна, әсіресе індеттен кейін. Кеше қазақ неге қырылып қалды, достар? Кеше көп жақсыларымыздан неге айырылып қалдық? Неге осыдан кейін ойланбаймыз? Себебі ол кісілерде иммунитет жоқ еді. Вируспен күресетін иммунитет жоқ еді. Сәл вирус келді, не істеді? Кетті де қалды. Енді осы болған жағдайдан кейін неге біз ойланбаймыз? Індеттің көзі жойылды ма, достар? Жоқ, жойылған жоқ. Әлі жалғасады. Құдай бетті аулақ. Бірақ оны өзіміз көріп отырмыз. Әлі де жалғасып жатыр. Көрдіңіз ба? Демек, бұл індет әр қайсымызға ойлануға мүмкіндік берді. Егер сана болса, түйсік болса, сондықтан да ойланайық, өз көз қарасымызды өзгертейік, өмірге деген, ең бірінші өзімізге деген, денсаулығымызға деген көз қарасымызды өзгертейік деп айтқым келеді.